күйеуінен талақ беруін сұрау күнә ма дейді. Біз ана историске жаздық, үш тақырыпта сөз сөйлемейміз. Неге талақ? Неке талақ мәселесі. Неге? Өйткені неке талақ мәселесі тонкістер көп те. Оны отырып, бет-бет шешу керек. Екіншісі кредит мәселесінде. Сөз сөйлемейміз. Өйткені кредитті көп халық алып кеткен. Оның кредиттің болмайтынын дінді түсінетін кез келген адам біледі. Оған тағы да қайта айта бергеннен пайда жоқ. Бекерге субханалла түсінбейтіндерге кетіп қалады сөзін. Соны түсінбейтіндер сен жайлы правгасы, үлкен бір неге кіріп кетесің. Үшіншісі тоқал мәселесіне араласпаймын. Тоқал мәселесіне. Өздеріңіз білесіздер, қазір тағы да қозғалып жатыр. Кезінде бір тоқма хадисті жастықпен, жастықтың буымен әлі ол кезде біліміміз толықпаған кезі. Жаңағы 4900 деген тоқма хадисті айтып жіберіп, Қазақстанда үлкен резонанс туындап еді ғой. Қазақстанда үлкен резонанс туындап еді. Сосын негізі бір жаман ниетпен айтпағанбыз ол нәрсені. И оның жаман әсері де жоқ негізі халыққа. Бірақ енді субханалла белгілі бір тараптар, белгілі бір нелер соны өздерінің мүдделеріне пайдаланып кетті, өкінішке орай. Сондай бір мәселелерге барып қалдық. Аллаһ мұстаған. Сол үшін тоқал мәселесінде де ешқандай сөз сөйлемеймін. Осы үш мәселеден өзге сұрақтарыңызды қойсаңыздар дұрыс болар еді. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспи Кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.